қыздар, мен бүгін осындай қуыршақ торт әзірледім. Іші осындай кемпір қосақ түсті болды, яғни әр түрлі еттім әр қорждарын. Оны дайындау үшін алдымен құрғақ таза ыдысымызға сары майымызды салып, оған қантымызды қосып жақсылап миксермен араластырамыз. Көріп тұрғандарыңыздай, сары май жұмсақ болуы қажет, яғни бөлме температурасындағы болуы керек. Ол майды ерітуге, я болмаса тоңазытқыштан алып қосуға болмайды. Жұмыртқамыз бен сары майымызды осылай бір келкі масса болғанша араластырып аламыз. Яғни бір-бір жарым минут кетеді. Бұдан соң оған алдын ала дайындап қойған жұмыртқамызды осылай қосып аламыз. Көріп тұрғандарыңыздай, мен жұмыртқаның барлығын бірден қостым. Міне, енді осыны тағы да жақсылап бір келкі масса болғанша араластырамыз. Енді осы массамызға сүт құйып, оны да жақсылап араластырамыз. Дайын болған массамызға елекке ұнымызды салып, үстінен қопсытқышымызды қосып, електің ішінде араластыра отырып, ұнымызды аз-аздан, яғни 4-5 рет бөлікке бөліп, қоса отырып, қамыр дайындаймыз. Яғни біздің қамырымыз қоймал жың болады. Міне осылай бөліп-бөліп қоса отырып, аз-аздан қоса отырып, қамыр дайындаймыз. Ұнның барлығын бірден қоса салуға болмайды. Және де ұнды міндетті түрде електен өткізу керек. Сонда сіздердің қамырларыңыз үлпілдек өте керемет болып шығады. Ұнның арасында ауа болғандықтан біздің қамырымыз, яғни мінсіз болады. Міне біздің қамырымыз осымен дайын. Көріп тұрғандарыңыздай, қаймақ сияқты қоймалжың қамыр шықты. Енді осыны таразыға салып өлшеп, яғни 5 бөлікке бөліп аламын. Міне 205 грамм шықты. Келесісін тағы да осындай жобада аламын. Мен қамырды 5 түрлі бөлікке, түсті бөлікке боядым. Сіздер өз еріктеріңізде 7 түрлі түске бояуларыңызға да болады. Міне көріп тұрғандарыңызда 5 түрлі қамыр және 5 түрлі бояу бар менде. Енді әр бояудан осы қамырларға қосып, әр түсті етіп аламын. Көріп тұрғандарыңызда менде жарты бояуым гелевый, ал қалғандары екеуі порошок, яғни порошок тәрізді бояу. Қандай қолдансаңыздар да қолдарыңызда барын қолдануға болады. Бояуды салғаннан кейін өте жақсылап араластыру қажет, яғни қамырдың барлық түріне бояу араласуы қажет. Енді формамызға
фольга я болмаса пергамент қағазын төсеп қамырымызды құятын боламыз. Мен осындай тортты жинауға арналған форманы пайдаландым. 18 диаметрмен пісірдім. Сонда менің тортым өте биік, әдемі боп шықты. Енді осыны 180 градуста 15-20 минут пісіріп аламыз. Міне көріп тұрғандарыңыздай менде осындай 5 түсті корждар шықты. Енді кремін дайындаймыз. Ол үшін салқын кілегейді алып, салқын дегенде өте салқын, яғни тоңазытқышқа қойып алынған болу керек. Кілегейді алып, жақсылап миксермен араластырамыз. Егер сіздердің кілегейлеріңіз жылы болса, я болмаса салқын емес, бөлме температурасында болса, одан крем шықпайды. Тек қана кілегей салқын болуы қажет. Енді осыны миксермен араластыра отырып, оған аз-аздан қан тұнтағын қосып, жақсылап араластырып аламыз. Қан тұнтағын бірден қоса салуға болмайды. Аз-аздан қосамыз. Және де бір айта кететін жағдай, кілегеймен жұмыс жасағанда біздің миксеріміз міндетті түрде таза және құрғақ болуы қажет. Су тимеуі керек. Егер миксердің насадкасын сол уақытта жуған болсаңыздар, міндетті түрде қағаз салфеткамен жақсылап сүртулеріңіз керек. Сонда ғана біздің кремымыз дұрыс шығады. Міне біз қан тұнтағының барлығын қостық. Біздің кілегейіміз қоюлана түсті. Енді осыған алдын ала дайындап қойған сүзбелі ірімшігімізді қосып, тағы да жақсылап араластыратын боламыз. Мен кілегейді 10-12 минуттай араластырдым. Яғни миксермен сіздердің миксерлеріңіздің қуатына байланысты. Міне көріп тұрғандарыңызда менде осындай қою крем шықты. Енді осыған сүзбелі ірімшікті қосып тағы араластырып аламын. Міне біздің кремымыз дайын толығымен. Енді торттарымызды жинайтын боламыз. Мен торттарды осылай айналмалы үстелде жинайтын боламын. Ол үшін осылай кішкене кремді жағып алып, содан соң коржды салып, сыртынан кальцо кигіземіз. Егер сіздер кальцо кигізіп осылай корждарды жинайтын болсаңыздар, корждарыңыз өте түзу болып жиналады. Осылай аз-аздан кремімізді сала отырып, торттарымызды, корждарымызды толығымен жинап шығамыз.
Кремді кондитерлік қапшыққа салып, арасына жақсаңыздар да болады, бірақ мен олай жасамадым. Егер солай жасасаңыздар, торттарыңыз тіпті мінсіз болып жиналатыны анық. Міне енді мен соңғы коржды қойдым. Осымен біздің 5 коржымыз жабысты. Енді осында тоңазытқышқа 1-1,5 сағатқа қойып аламыз. 1,5 сағат уақыт өтті. Енді осы корждарымызды кольцодан босатып, айналасына қалған кремді жұқалап жағып шығамыз. Қатты қалың қылдырып жағып керек емес. Осылайынан жұқалап жақсаңыздар жеткілікті. Міне, біздің корждарымыздың айналасына толығымен жұқаланып крем жағылды. Енді осыған әр жерінен шпажка қадаймыз. Яғни, біздің корждарымыз жылжып кетпеу үшін шпажкамен жақсылап тұрғызып қоямыз. Бұдан кейін пышақтың көмегімен осы жиналған корждарымыздың үстіңгі жағын кесіп аламыз. Яғни, біз енді қуыршақтың көйлегінің формасын келтіруіміз қажет. Ол үшін осылай үстіңгі жағынан кесіп аламыз, ал төменгі жағына тиіспейміз. Артық осылай кесіліп алынған корждарымызды бір ыдысқа салып қоямыз, ол қазір бізге қажет болады. Шпажканы міндетті түрде осылай қадап қою қажет. Егер ол болмаған жағдайда біздің корждарымыз сырғып тайып, яғни бұзылып қалуы мүмкін, жылжып кетуі мүмкін. Сол үшін осылай шпажкамен тұрғызып қоямыз. Міне біздің қалған артық корждарымыз. Енді осыған сәл крем салып, жақсылап миксермен, ой, блендермен араластырып аламыз. Енді осы тортымыздың сыртын тағы да жұқалап, крем жағып, айналдыра жағып шығамыз. Енді осыған жаңағы блендерде үгітіп алған артық корждарымыздың жаңағы қоймалжың массамызды осылай қуыршақтың көйлегін қаптап шығамыз. Яғни қазір біз крем жаққан кезде біздің қуыршағымыздың көйлегі әдемі бір келкі болып тұру үшін осылай қолымызбен қаптап шығамыз. Міне көріп тұрғандарыңызда бізде осындай қуыршақтың көйлегінің етегі дайын болды. Енді ортасын осылай үш бұрышты етіп, біздің қуыршағымызды орналастыру қажет. Мен қуыршақтың аяқ жағын пішевая пленкамен орап, жақсылап спиртпен сүрттім. Қазір енді осы жерге біз қуыршағымызды орналастыратын боламыз. Міне көріп тұрғандарыңыздай, осылай біз қуыршақты орналастырдық. Енді қалған кремді осылай айналдыра жағып шығамыз да, бір тәулікке тоңазытқышқа қойып қоямыз. Ертеңгі күні мен осы қуыршақты жаңағы ішіне жаққандай кілегейлі креммен сыртын әсемдейтін боламын. Егер сіздерде ондай кремге ондай заттар болмаса, басқа да кремді қолдануларыңызға болады. Мысалға, май мен сгущенкадан жасалатын крем. Яғни, формасын жақсы сақтайтын крем бұған жақсы барады. Бір түн тоңазытқышта тұрса, біздің тортымыз сыртын креммен қаптауға дайын болады. Бұның сыртын мастикамен қаптасаңыздар да болады. Ал мен осында етіп әсемдедім.